Президент әрі мұнай-газ компанияларын жергілікті кәсіпкерлер мен кадрларды өз жобаларына белсенді түрде тартуға шақырды. Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен бүгін Атырау облысына барды. Биыл Қазақстандағы мұнай кен орнының ашылғаны 120 жыл. Соның құрметіне орналған кеңесте президент қара алтын өндірісі мен кадрларды дайындау мәселесіне кеңінен тоқталды. Мұнай-газ ел экономикасына пайда әкелетін табысты сала. Сондықтан үкіметке шетелдік және отандық мұнай өндірушілермен бірігіп атқаратын шаруа көп. Ішкі нарықты жанармаймен қамтамасыз ету, мұнай өңдеу зауыттарының әлеуетін арттыру және инвесторға жасалатын салықтық жеңілдіктер күн тәртібінде тұр. Бұдан өзге газ, мұнай, химия, геологияны дамытуға қажетті заңдарға өзгерістер енгізу жүктелді. Атырау мен Маңғыстау облыстарында су тапшылығы бұрыннан бар. Бұл мұнай өндірісіне де тікелей әсер етеді. Аймақтарды сумен қамтамасыз ететін жаңа зауыт салу туралы бастаманы қолдаймын. Бұл кезек күттірмейтін мәселе. Әйтпесе жағдай ушығуы мүмкін.